Sizler ölümsüyer, ölesüyer kavim, akpan ayı, akıyık akın mukagali makatartın dünyaya kelgen ayı. Tuma talan bu günde ömürden ötseydi, başa kazaktım yüreğimde verip omuzga. Akımның dep men kalay ayta alamın, halkımның öz atkanını kaytaladım. Köpü kiygen kazaktың kara ölemin, şıkpen cevap özüne kaytaramın. Dep yüreğinin tübünen kaynap çıkan asıl жыларымен kalın köpçülüktің makabatına bölüngen, mukagali makatartың poeziyasına arnılgan. Жырлайды жүрек, atı edebi keşini hoş geldinizler. Bugün benim tuğan günüm oy belay. Buna adamlar nege жатыр toylamay. Paket жасап берем едім озымап, тәмірімнің жарытпай-ақ қойғаны ай. Деп мұндағандай ақының өмірден өткенен кейінгі туған күндері халық болып тыңалтын болды. Söz кезегінде ақынның өмірбаянына қысқаша мағлұмат беретін 9-шы Е сынып оқушысы Имарова Рамиля. Mukagali Makatay 1931-1946 жылда Алматы облысы Райымбек ауданы Қарасаз ауылында дүниеге келген. Шын аты Мұхаммед Қали екен, аты пайғамбардың есіміне ұқсап кеткен. Соң кейін ақын өз атын Мұқағали деп өзгертіп алады. Әкесінің аты Сүлеймен, анасының аты Нағима. Жанұяда Мұқағали, Калимахан, Калибек, Тоқтарбай 45 есімді балалары болған. Мұқағали бастауыш басты Қарасаз өңіріндегі шағын ауылдарда оқып, орта мектепті Нарынқолдағы интернеттен бітіріп шыққан. Мұқағали халқым, ана тілім, отаның қадір тұтқан азамат ақын. Ол ұш бақытым, атты өлеңінде кенгі жас бұнды халқым, тілім, туған жерім шексіз сүйге шақырады. Жастардың елді табиғатты сүйге үйретеді. Оның өлең жырлары отан, ұш бақытым, поэзия мені аңсаймын көптеген шығармалары бар. 9-шы сынып оқушыларын ортаға шақырайын. Неге аңсаймын, білмеймін, неге аңсаймын. Ол демейлің, адасқан қол демейлің. Сен аңсаймын, туған ел, он аңсайын. Қуат берген дәмің мен тұзың маған, қаймағыңды аңсаймын, бұзылмаған. Гүлін сем, шалғының бүрін сем, үнін сем, масағын азындаған. Сен аңсаймын, қайнаған ақ бастаулар самайын ақ басқандар. Сен аңсаймын, қазіргі ақ басшалдар, бұрынғы өрезен құртап қашқандар. Жалаң аяқ су кешіп, от басқандар. Мен оның түнін сүйем, күнін сүйем, ағанды өзен асқар тауы гүлін сүйем. Мен оның қасиетті тілін сүйем, мен оның құдіретті оның сүйем. Бар жәндігін сүйемнің қабырлаған, бәрі маған, оттан деп собырлаған. Жаным менің кеудемді жарып шықта, бостарғайы бол оның шырылдаған. Оттан, бәрінен бүйік екен, мен оны мәңгілікке сүйіп өтем. Оның сүйгенінде күйік екен, оның сүйгенінде күйік екен. Отан, сен болмасын не етерім, мәңгілікке бақытсыз боп әтерім. Өмірден бұл оқсу менен кетерім, құс ұясыз, жыртқыш ұлсыз болмайды. Отансыз жан өмірде оңбайды, ұзын қорлайды да сорлайды. Тірі адамға сол қайғы, күн көреді, әкесіз де анасыз, өмір жүрек, әйесіз де баласыз, ал отасыз нағыз сырлы банасыз. Білейсің бе, отаның сен не екенін, екі өмір жоқ, әрине жоқ екі өлім, екі отан жоқ, жалғыз отан мекенен. Поэзия мен егізбе едім, сен мені сезесің бе, неге іздедім. Ала отқан таңдардан сені іздедім, қарауытқан таулардан сені іздедім. Сені іздедім кездескен адамдардан, бұлақтардан, бақтардан, алаңдардан, шырақтардан, аттардан, жалаулардан. Сені іздедім жалаған романдардан. Сенбе дедім ақ нөсер ашылғанда, қызыл жасыл шұғыла шашылғанда. Өлең сіздің патшасы, сөз арасы, қиыннан тесарар ер данасы. Тілге жеңіл, жүрекке жылы тиіп, септегі жұмыр келсін айналасы, деп Абай атам жылғандай.